Адам мәңгі жүрмейді бұл жалғанда, көнеміз ғой тағдырдың салғанына. Көзімізге ып-ыстық жас келеді, анашым, өзіңді сағынып еске алғанда. Күн нұрындай әулетке сая болған, бәрінен де мейірімін аямаған. Жәннатта жаның болсын, рухың биік, өзіңдей қайда бізге аяулы жан. Жалғап өскен ағайынның арасын, қайран ана, бір төбе дарасың. Тірі болса артыңдағы ұрпағың, анашым, мәңгі есте қаласың. Құрметті ағайын, туыс, бауырлар, нағашылар, құда, жекжат, дос жаран, көршілер, анамыздың көзін көрген барша жамағат, сіздерді